14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ұстаз шариғи атау, мұғалім оқытушы деген ұғымды білдіреді. Ұстазы жақсының ұстамы жақсы дейді қазақта. Ұлы тұлғаларымыздың қай-қайсын алсақ та, олардың шәкірт тәрбиелеп, ұстаздық еткенін байқауға болады. Алайда қазіргі ұстаз бұрынғы шәкірт. Шәкірт болып көрмеген ұстаз болып жарытпас деп айтылған. Біз мұнда ілім иелеріне қойылар талап қандай, өзгеге ұстаз болудың қандай әдептері бар, сол жайында әңгіме қозғамақпыз. Ілімді адамдардың артынан жүру шәкірттің негізгі міндеті және ілімдіні құрметтеу, сол кісіні құрметтеп, соны ұлы тұту шәкірттің міндеті. Бұндай мәселе біздің тарихымызда өте көп болған. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның хадистерінде осы мәселе туралы мынандай сөзді келтіреді. Адам дүниеден өткен кезде үш нәрсе артынан барып тұрады. Соның ішіндегі біреуі жария садақасы. Артында қалған салихалы дұға жасайтын пендесі және артында қалдырған ізгі кітап немесе ілімі. Ол амал дәптеріне таусылмайтын сауап екендігін келтіреді. Демек осы мәселеге біз қарайтын болсақ, ілім алу бұл парыз. Және Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям былай дейді. Сіздердің ішіндегі ең жақсыларыңыз ілімді үйреніп, өзгеге үйреткендеріңіз дейді. Қаншама шәкіртке жаңдай жалық бастан білім беруі, сабырлықтың білім беруі, бұның барлығы шәкіртке де байланысты болады. Шәкірт сол ұстазынан не үйренсе, қаншама шәкірт сол арқылы жаңдай көтеріледі. Мысалы, сол білім ұстазына қарай білім алады. Ұстаздың қимыл әрекетіне қарай, ұстаздың жаңдай сондай сабырлығына қарай. Енді ұстаз деп біз жалпы мұғалімдер болсын, педагог болсын, жалпылама қамтитын нәрсе, ұстаздық деген нәрсе. Тек қана осы білім жолындағы емес, жалпы мектеп айналасындағы, университет айналасындағы ұстаздардың барлығы осы жаңағыдай шәкірттің алдындағы жалық бастан сабақ беруі, ол бір Құдайдың алдында ең бір сауаптың бірі болып есептеледі. Ұстаздың ықыласты болуы. Ұстазға қойылатын негізгі талап ішкі ниетімен ықыласына сақ болу. Әрине, шәкірт тәрбиелеудегі басты мақсат Алланың разылығын табу. Ал сауапты істі дүние үшін не мансапқа қол жеткізу, адамдар арасында абыройға ие болу секілді дүниелік қажеттіліктер үшін жасаған адам Алланың рахымынан алыстайды. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің хадисінде ғұламалар менің, яғни өзінің мұрагері екендігі жайында айтады. Ендігі күнде мынау қазіргі кезде ұстаздарымыз ол сол Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның жаңағы бізге жеткізу керек болған ілімдерін бізге үйретіп жатыр. Демек біздің ұстазға деген құрметіміз ол Пайғамбарға деген құрметіміз. Пайғамбарға деген құрметіміз ол Аллаһ Тағалаға деген құрметіміз. Себебі Аллаһ Тағала ненің хақ, ненің бұрыс екенін үйрету үшін Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды ұлы ұстаз етіп тағайындады. Жалпы мынау Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды құрметтеудегі мақсат, оны сүюдегі мақсат ол Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бізге хақ жолды, дұрыс жолды үйретті. Алла субхана ва тағала Құран-ы Кәрімде көрушілер мен соқырлар тең емес дейді. Ал бір қарағанда көруші деп кімді айтып жатыр? Ол жерде аяттың негізгі бірінші аяттың басында соқырлар тұрады. Және көрушілер тұрады. Көрушілер артында тасада тұрады. Неге тасада қалдырған дейді? Осының тәпсіріне қарасақ, тасада қалатын адамдар өте аз екен. Көп тобырдың артында ілімділер аз деген сөз. Ілімділер аз деген мағынаны білдіреді. Демек, ол ілімділер ілімді құрмет ету және де оған ұстаз болу, оның бойынан осы мәселе табылу керек. Ұстаздық қасиет табылу керек. Бірінші, ұстаз болу үшін оны туа бітті, бұрынғы қасиетінде де ұстаздық деген қабілеті болу керек. Шәкіртсіз ұстаз тұл.
Ұстаз бен шәкірт егіз ұғым, ұстазсыз шәкірт тұл, шәкіртсіз ұстаз тұл деген. Бұл ретте ұстаздың орнын ерекше атап өтуіміз керек. Біреуге бір әріп үйретудің өзі үлкен сауап. Яғни, ұстаздық ету адамды кемелдендіріп, тұлға ретінде қалыптастырады. Жақсы ұстаз бола білу де бір өнер. Ұстазсыз, яғни өз бетінше алынған білімде береке болмайды. Ұстазы жоқтың, ұстазы шайтан дегенде сөз бар. Бір шәкірт ұстазға келіп айтқан екен, бір мәселем бар депті, шешілмей жүрген. Соны шешуге сізден ақыл сұрайын деп отырмын. Оны былай да шешсе де, былай да шешсе де, одан айтатын пікірім бар депті. Демек ол шешілетін мәселеге ұстазға деген қарсылықты білдіргісі келген пікір екен, бір дүниені алып келді. Сонда ұстаз тұрып, бір таяқты ұстап, иегіне қойып, сол таяқпен жағына тартып жүрген екен. Сонда оны көрген әлгі шәкірт шығырып бір болып, ұстазына тұрып айтса, неге бұлай істедіңіз деп. Сонда бұлай деп жауап берген екен. Көп сөйлемей іске көш деген екен. Жеті данышпанның ойынан бір шешім артық депті. Енді әрине, білім деген өзі енімен құдық қазғандай дейді. Білім алу, ол енімен құдық қазу деген сөз, білім өте бір бірден келетін нәрсе емес. Өте бір ода бір сабырлық талап ететін нәрсе. Сондай бір шыдамдылық талап ететін нәрсе. Білім бірден қонбағандықтан, енемен құдық қазғандай болғандықтан, жаңағындай білім қиыншылық арқылы, қиналу арқылы келетін нәрсе. Қиналмастан болмайды білім. Жай білімге мысалы жаңағындай ат үсті қарап, жаңағындай қалай болса солай оқи салу, жаңағындай бір нәрсе емес. Білім деген нәрсе төмен алу. Жаңағындай білімді төмен тереңінен алу білімді. Шәкірттің міндеті негізгі сол ұстаздың бойындағы ілімді өзіне сіңіру ретінде ұстаздың алдында отырып, одан айтқан сөзін егетпей оны жаттау және оны құрметтеу. Құрметтеуге келсек, ілімді кісілердің ұстазды құрметтеу. Имам Шафии рахимахулла бір күні мәжілісте отырған кезде, көпшілікпен отырған кезде бір қойшы кіріп келді. Имам Шафии орнынан тұрды, оны құрметтеді. Қасындағы кісілер таң қалды. Сондай ұлы тұлға оны құрметтеген кезде таң қалып қалды. Бұның сырын сұрады. Сонда Имам Шафиидің жауабы: "Мен қанша кітап оқысам да, шешілмей жүрген бір мәселені осының бойынан таптым. Осы кісі айтты" деді. Сөйтіп өзіме осыны ұстаз тұтып, осы кісіні құрметтеу міндетім деп таптым деген екен. Ұстаздың қарапайым болуы. Ұстаз болған адам білуге тиісті әдептердің тағы бірі біліммен мақтанбау. Мәлік ибн Динар есімді ғалымның бұған қатысты былай деген сөзі бар. Егер адам білімді мақтан үшін үйренетін болса, білім оны өзгелердің алдында жек көрінішті етеді. Алғыр шәкіртке ұстаз болу да бір ғанибет. Шәкірті озып жатса да, ұстаз өзінің қарапайымдылық қалпын жоғалтпауы керек. Діни ұстаздарды ғана емес, жалпы барлық саладағы жаңағы ұстаздарды құрметтеуіміз керек. Себебі Аллах тағала барлық ілімді жаратты. Имам Ағзам Абу Ханифа өзінің ұстазына деген құрметтілігі соншалықты, ұстазының үйіне қарай аяғын созбай тұрған болған. Мынау Бұхарада бір ұстаз сабақ беріп жатқан кезінде орнын қайта-қайта тұрып отырыпты. Сол кезде шәкірттері сұрақ қойған кезінде, неге олай істедіңіз деген кезінде, менің ұстазымның баласы есіктен әрі-бері өтті. Соған мен ұстазыма деген құрметтіктен тұрдым деген екен. Демек, тек қана ұстаз емес, оның жақындарына ғана құрмет етуі керек. Себебі оның төбінде Аллаһқа деген құрмет бар. Барлық әлемді Аллаһ тағала жаратқан. Имам Шафии үлкен табиіндерден және өте үлкен ғалым болған кісі. Сол кісінің бір сөз айтады, мынандай бір қиссаны келтіреді. Бір күні бір жаназадан шықтық дейді. Зайд ибн Сабит бар еді дейді. Зайд ибн Сабиттің қашырын мен алып мінгізуге алдын алып келе жатырмын дейді. Сонда келіп тізгінді ұстап мінгізуге ат салысып отырған Абдулла ибн Аббас оған көмектесіп жатыр дейді Зайдке. Зайд ибн Сабитке. Сонда ол кісі
Әй, пайғамбар саллаллаху алейхи саламның, Абдулла ибн Аббас, пайғамбар саллаллаху алейхи саламның әхли бәйттерден тұқымдарынан болады. Пайғамбар алейхи салам көкесінің баласы, сен оны таста. Маған бұндай құрмет жасама деп келтірді. Сонда Абдулла ибн Аббасынан да бір сөзі бар. Біз ілімділерді, білімді адамдарды құрметтеуге бұйырылған кісіміз деді. Мақтан тұтар мамандық. Абай Құнанбаев өзінің дана сөздерінде ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға деген. Өйткені ұстаз мақтан тұтар мамандық. Өмірдегі көп мамандықтардың ішінде жан жақты білімділікті, икемділік пен шеберлікті, ерекше шәкірт жандылықты, мейірімділікті қажет ететін мамандық та дәл осы ұстаздық деуге болады. Жақсы ұстаз өз білгенін шәкіртке жеңіл түрде жеткізе біледі. Әрине, білімдердің ең ұлығы Алланың кітабы Құран Кәрім. Хадистерде Құранды үйреніп, оны өзгелерге үйреткен кісіні ең жақсы адам деп сипаттаған. Ұстаз адамның жаңағыдай осы нәрсені үйретуде жалықпауы, ұстазды еткен жалықпас дейді жаңағыдай. Шәкіртке осыны қанша түсінбесе де, оның жаңағыдай бір үйретуі. Әрине, бұл енді хадистерде келеді, жаңағыдай білім үйретушіге теңіздегі балықтарды дұға қылады дейді. Мінекей, бұның барлығы періштелер дұға қылады дейді. Барлық жәндіктер дұға қылғаннан кейін бұның білім іздеуінің өте сауап. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде бір хадис бар. Пайғамбарымыз кірген кезінде, мешітке кірген кезінде бір топ жамағат білім үйретіп отырған болады, білім үйреніп. Бір топ жамағат Алла тағаланы зікір етіп жатқан болады. Сонда сахаба келіп сұрайды екен, бір сахаба. Осы екі топтың қайсысы қайырлы дегенде, әрине екеуі де қайырлы. Бірақ білім алып жатқан одан да қайырлы деп айтқан екен. Көрдіңіздер ма? Яғни осы білім алып жатқан екеуі де қайырлы дейді. Аллаһтың зікір етіп жатқанда, дұға қылып жатқанда бұл да қайырлы. Білім екеуі де, бірақ анау білім алып жатқандар, білім үйреніп жатқан, одан да қайырлы деп айтқан екен. Ескендір Жылқарнайдың бір сөзі бар. Ұстазымды әкемнен де кем тұтпай құрметтеймін депті. Әкем маған өмірге келуге себепкер болса, ұстаз осы өмір деген барлығын берді деген екен. Ұстазының бойындағы қате кемшіліктерді біліп қойса да, оны жақсыру оған міндет болады екен. Әл-Фарабидің бір кішкентай оқиғасы, өзінің достарымен атпен келе жатса, бір төбешіктің қасынан өткен сайын атынан түсіп, дұға жасап, және өшеді өтеді екен. Енді ол кезде белгі болмаған, басқа болмаған. Барлығы таңғалады. Неге осы жерге келгенде сіз аттан түсіп, аяғыңыздың ұшымен жүресіз деген кезде бұл ұстазым еді, бір әріп үйреткен депті. Ал осы бір әріп үйрету мәселесінде де Хазіреті Әлидің бір жақсы сөзі бар. Маған бір әріп үйреткен адамға құл болуға дайынмын деген. Кез келген ұстаз бұрынғы шәкірт. Сондықтан ол өз шәкірттерінің жай-күйін жақсы түсінеді. Балаға ата-анасынан кейінгі ең жақын адам да осы ұстаз. Ұстазы пейілді болса, шәкірті зейінді болады деген. Алайда әлім жолында менмендік пен тәкаппарлықтан сақтанған жөн. Ұстаз бен де шәкіртке де тапсырылатын нәрсе, екеуіне бірдей тапсырылатын нәрсе. Астым, тасыдым, білдім, толдым деген нәрсе айтылмау керек. Мен білемін, тоқтадым деген мәселе болмау керек. Екеуіне қойылатын талап бір. Және де тәкаппарлық адамға білім қонбайды. Екінші, ұялшақ адамға білім қонбайды. Сонда қазақта бір сөз қалыптасқан, сұрасаң ғалым боласың, сұрамасаң залым боласың деген. Сұрау, ұстаздан, білімді адамнан сұрау, ол көкейде жүрген сұрақтардың шешімін табу, ұстаздың өзіңізге мына ұстаз тұтқан адамнан сұрау сіздің міндетіңіз болып есептеледі. Өйткені ол өмірдің заңдылығы. Білім инемен құдық қазғандай. Демек, ешкім түн ұйқысын төрт бөлмей, көз майын сарп қылмай, әлім жолында табысқа жете алмайды. Ұлт тәрбиесі ұстаздарымыздың қолында. Пайғамбарымыз, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, Алла кімге жақсылық қаласа, оны дін ілімінің білгірі етіп қояды деп айтқан. Ендеше, ұстаздарымызға тұнық ой сана және төзімді сабыр берсін деп тілейміз.